түсінбейді. Маған айтасың, мен түсіндіремін. Онда былай, інім, ана қонақтар келеді, кубалықтар, самолеттен түседі, бокс жүріп жатқанда бірінші раунд, екінші раунд көрсетеді қыздар бар ғой. Купальник киген қыздар ма? Қолында табло тұр, бүйтіп қыздар. Иә, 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 иә. Сонда атқарып берсін, түсіндіріп айтшы. Құрмагүл, мені жақсылап тыңдап ал. Нанас істеген кезде нанастығасың. Қайсысы раунд екенін айтып тұрасың, боссын. Айналайын, інім. Болды, қатырам. Өте высший шашам, уровень. Шашам. Ұят болмасын айтып. Тойды шашам, мен айттым ғой. Тойды осы мен осы айттым. Ойбай, самолет. Не алды? Самолет қонды. Не ана, ұшырайын ба? Ойбай, жоқ, баста, баста. Не деймін, не дейсің, не? Не деймін? Өлең, өлең. Өлең деп басқа деймін. Сүйіктім ау, бокссыз өмір мәнді ме? Бокс түзелсе түзейміз ғой сәнді де. Боксерлар бар, ударлары таусылған, ал Қазақстан таусылмайтын әңгіме. Сүйіктім ау, бокссыз өмір мәнді ме деген қандай өлең? Енді бокс туралы өлең жоқ қой, бәрі той туралы ғой. Ойбай, той туралы. Бокс туралы өлең жоқ болса бір басқаша, ерекше. Шоу, шоу қылып басқа. Шоу, шоу. Олай болса, қызыл бұрыштан шығатын Амангелді батыр негір келе жатыр. Мен биден жарыспай қойсын да, мен күнде құдалықтамын ғой. Hello. Hello. I am glad to arrive in Kazakhstan. Жаным, қатырап тұр ғой. Бір бәле түсінген адам неменеңе мәзсің? Түсінемін ғой. Қой. 3 ай ағылшын тілінде подкурста оқығанбыз Алматыда. Не дейді онда? Қазақстан деп отыр. Не дейді Қазақстан? Просто әшейін өзі Қазақстан деп отыр. Брена, Брена. I love you, Kazakhstan. Иә, иә, иә. Қазақстанда айналып келдім дейді. Айналып келдім дейді? Қазақстанда айналып келдім дейді. Ташкент жақтан келген. Таможня жабылып қалған. Ақтөбе жақтан таможнядан келген ғой. Ана бұрышқа барып дайындап жатырмын. Кімге? Маған? Мен түсінемін, сөйлей алмаймын. Ойбай, жаңа ғана 3 ай подкурс оқыдым деп мақтанып. Не деп айтамын? Мен не деп айтамын? Қап-қара негр өзімен өзім. Жаным қара негр. Good. Good, good, good. Ей, қой, жаман сөз айтты қой. Бұрышқа барып дайындалып болмайсың ба деймін да. Вот. Бұрышқа барып дайындалып, дайындалып. Бокс. Бокс. Окей, окей. Бом дегенге бом. Болды ма? Сыра түсінді, сыра түсінді. Ал енді өзіміз қатысайық. Олай болса, туымызды желбіреткен, қазақ елін елжіреткен Ботпаев Ботақан! Не болды? Боқ қой ол. Кім жоқ? Ботпаев Ботақан боқ. Мә, сәлем хат жазып кетті. Ойбай, мына поэма жазып кетті ғой. Не деген гүлденген әлем, Ботпаев Ботақаннан сәлем. Мен бұл жарысқа не бетімен қатысам. Киейін десем киімім жоқ, қалтамда бір тиыным жоқ. Дайындалайын десем зал жоқ, қорамда бір мал жоқ. Айналайын, мынау боксер емес, ақын ғой мынау. Не дейді? Олимпиадаға дейін мақтап-мақтап қасырасыңдар дағы, үй бересіңдер дағы, олимпиада біткенге үйімізді қайтып алып қоясыңдар. Қашанғы тегіннен тегін төбелесе береміз. Не деген? Қашанғы тегіннен тегін төбелесе береміз. Мен Америка елімен контрактіге отырдым. Ол елде менің жағдайым жасайды. Менен үміт күтпеңдер. Гүлденген әлем, Ботпаев Ботақаннан сәлем. Сауап. Дұрыс, сауап. Ойбай, енді не істейміз? Дұрыс, өкіметтен ақшаны бөліңдер. Спортсмендердің жағдайын жасаңдар. Қазақтың туын желбірететін екі-ақ сала. Мәдениет пен спорт қана. Сенің сонда ғана туың желбірейді әлемге. Естідің бе? Өкіметтен ақшаны бөліңдер. Қазақтың небір талантты жігіттер ауылда-ауыл жерде көрінбей жатыр. Ұрғанын құлататын жігіттер бар. Небір спортсмен жігіттер бар. Көрінбей жатқан ауыл жерде. Апарасыңдар, байдың балдарын апарасыңдар. Хе, деп қойған. Кім шығады? Мынамен кім шығады? Мынамен кім шығады? Мен шығамын ба? Саска? Саска деген кім? Сәрсенбаев Саска. Менің кластасым, әрі жігітім. Жігітің бар ма не? Жігітім бар не? Онда жігітің айт, жігіт болса кесінде. Мынау қайсы? Саска. Осы ма Саска? Иә. Немене білесің, шашы тоққа түскен ба? Тоққа түскен жоқпын, душқа түстім. Жоқ, мынау боксқа қатысасың ба? Иә, баяғыда 2-ші класста қатысқам. Правиласын білесің ба? Білем ғой, теуге болмайды ғой. Тоқта, зерттеп алайық та. Мынау қолбағын дұрыс киген ба? Қолбағын дұрыс киген ба? Иә. Е, мынау саусақ сыртынан алып кетті ғой мынау. Саусақ сыртынан алып кетті ғой деймін. Саусағында жан жоқ мынаның. Осылай киген ба? Иә. Мен ана негрдің қолбағын қалай кигенін білдірмей көріп көрейін. Ауха, ауха, ауха. Ауха, ауха. Құрау, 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 құрау. Ес. Бом деген бом. Кән боксқа қатысам деген. Кән боксқа қатысам деген. Е, жармес. Қолбақ жөндеп келмей тұр. Қалай ұрмақшы? Саусақ сыртынан алып былай ұрмақшы ба? Бүйтіп ұрмақшы ба? Бүйтіп ұрмақшы ба? Кіммен шығайын деп жатқанын білесің ба? Иә. Кіммен шығайын деп жатқанын білесің ба? Кім? Қара! Әлемнің 4 дүркін чемпионы. Рас, рас, рас. Азияда ұзақ қатысқан, жас қанатқа қатысқан, балдәурен бостонға бәріне қатысқан. Композитор, сазгер, жырау. Уақыт жоқ баста. Олай болса, көптен күткен бойымызды, көптен күткен тойымызды бастаймыз. Кәсіпқой бокстың шарты бойынша боксерларды бір-бірімен көз атыстыру, одан кейін барып быт-шыт қылып шатыстыру. Come on, baby. Екеуің көзбен атысасыңдар. Көзбен, көзбен. Ой, сауыр негр. Екеуің көзбен, ойо, ойо. Көзбен, ойо, ойо. Екеуің. Саска, көзің тайдырма. Саска, көзің тайдырма, бүкіл қазақ сенің артында, Саска. Көзің тайдырма, Саска. Ей, шірік. Ей, ез, көзің жүріп қалды, не болды? Айбай, маған көз тиді. Қай жеріңе көз тиді? Көзіме көз тиді. Еркекше айтшы, шыға салшы. Ойбай, Саска, сықпайтын болсаң, бұтыңдағын сәлсә юбка киіп ал. Ойбу, позор, өлім, өлім, өл. Не дейді? Шықпайтын болсаң, бұтыңдағын шешті юбка киіп ал дейді. Өл. Шығам. Жөндеп айт. Шығам. Жөндеп қазақтың балдары ұқсап айт. Шығам. Олай болса, көптен күткен бойымызды, көптен күткен тойымызды бастаймыз. Кәсіпқой бокстың шарты бойынша қайсысы раунд көрсет. Бірінші раунд. Не болды? Ойбай, қызғанып қалды. Ойбай. Ойбай, қызғанып қалды ғой. Оны қай жерін қызғанасың, а? Қай жерін қызғанасың? Шашын көрсең өртегің келеді. Come on, baby. Baby, come on. Саска, әр уақытта жер болсын. Бастаймыз. Отызаны. Мен не жүр? Мынау не жүр? Білмеймін. Кім боксер? Сен баста да орталарынан кетіп қалсаң не жүр? Жоқ, мынау не жүр? Не жүр? Көлеңкең құсап. Білмеймін. Сен ғой боксер. Айналайын, інім тікелей эфир баш. Осы мынау. Айтам, айтам, бар, бар. Мен мына жерде нәу. Мен нәу, мынау дәу. Қызық қой деймін. Түсе көзіңе. Come on, baby. Отезане. Мен қайтамын, үйге қайтамын. Үйге қайтамын. Қайтайықшы, қайтайықшы, қайтайықшы. Айналайындар, анау кубалықтар, қазақтар өзара бір-бірімен қырылып жатыр деп бізге күліп кетеді ғой. Осы бір бәлем жеңейікші баш, інім бар. Екі шымды өлтті мен бейшара. Қарап та қарап. Не? What? Не маған әңгіме айтқың келіп тұр ма? Маған әңгіме айтқың келіп. Сен маған әңгіме айтқың келіп тұр ма? Қазақстанда келіп? Ей, қой, ей! Ей, ей! Ей, ойбай, енелік бәле. Қой. Нәу, нәу, мир, мир, мир. Come on, baby. Саска, жеңші. I'm sorry. Ане қарсы не маған қараймыз? Молодец, Саска! Саска! Давид, Саска, Қазақстан! Қазақстан! Саска, ой, соғып билемей ақ қойсай. Молодец, Саска! Ойбай! Мен неғып жүрмін? Айналайын, інім, сен былай істеші. Өз-өзіңе кел де бар ғой. Екінші раунд басташы өзің. Сен анам. Айтам, өзім айтам. Мен бейшара көрді да. Сонымен қайсысы раунд? Come on, baby. Жеңіс, Саска, жеңіс. Come on, baby. I'm sorry. Ана, ана қараса деп қара. Ойбу! Ойбу, Саска, ойбу. Ойбу. О, мандараш. Ойбу, ойбу. Ойбу, мандараш. Ойбу. Кімде жоқ? Ұр! Молодец! 1, 2, 3, 3, 4, патик, чатик, патик, сатик. Біреу, екі, үш, төрт, бес. Тұрғызып ал. Тұрғызып ал. 1, 2, 3, 3, 4, 3, 4. Қазақстан жеңді! Қазақстан чемпион! Қазақстан жеңді! Құдай сақтай көр. Қазақтың спортына не болған, ана, мынау? Бүкіл Қазақстан жабылып жүріп жеңдік па, не болды бұл? Көңіл күйіңіз? Ұят та болса, чемпион болды ғой, көңіл күйің қалай? Қарсылас өте мықты дайындалған, бірақ мен де осал емеспін, өте спортивный жігітпін. Ей, қой, ұят болады, ей. Осы бокспен айналысып жүргеніме 25 жыл уақыт болды. Ей, қойсай, алдағылар көріп, алдағылар көріп тұр ғой, ұят. Жаңағы қара бәлені бірінші раундта құлатайын деп едім, бірақ халқым өнер көрсін дедім. Ойбу, ойбу, бір негрді жеңе алмасам, несіне қазақ болып жүрмін? Әлемнің төрт дүркін чемпионы боламын. Құдай қаласа, өзіңіз бір ауыз құттықтаңыз. Ал, айналайын інім Сәска, мынау бүгін әлем чемпионы болғаның құтты болсын. Әлем чемпион демесеңші, депутат болғаның, әкім болғаның құтты болсын десеңші. Құдай қаласа. Чемпион!